Бір отбасы қайтыс болған, ол жерде сақталған мына кукла. Бұған бір нәрсе кіріп кеткен болу керек, сондықтан да қазір көретін боламыз. Егер де мына жерде бір зат болатын болса, мына жерде біреулерің бар болатын болсаңдар, маған белгі беріңдер. Мына бөлмеде біреулерің бар болсаңдар, белгі беріңдер. Ол белгі мынау кукланың басы маған бұрылды. Ема, мынау маған қарап тұр ғой дәл. Бисмилля, бисмилля. Мен обрядты істедім. У, короче, мынау куклаға мен айттым, егер де сенің ішіңде біреу болса, басыңды бұр дедім. Бірақ та мен бұның взглядына қарадым, көзінде. Ол былай қарап тұр тікесінен. Ал енді дәл маған қарап тұр, мына қараңыздар. Фух, мен болды, шығам, уақыт бітті.